Елордада премьер-министр Кәрім Мәсімовтің төрағалығымен үкіметтің кезекті отырысы өтіп жатыр. Онда бірінші кезекте ауыр атлеттердің допинг мәселесі қаралды. Енді елімізде допинг зертханасын ашуға тура кеп тұр. Оған демеуші табу мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлына тапсырылды. Премьер-министр допинг дауларының алдын алу мақсатында отандық спортшыларды алдымен елде тексеру қажеттігін қаперге салды. Ал министр ауыр атлеттерге қатысты мәселе 27 маусым күні Халықаралық Олимпиадалық комитетінің тәртіптік кеңесінде шешілетінін айтты. Алдын ала мәлімет бойынша, Қазақстан Рио-де-Жанейрода өтетін олимпиадалық ойындарға қатысу үшін шамамен 105-107 лицензия алуды көздеп отыр. Сондай-ақ отырыста экономиканы ынталандыру және 2016-17 жылдарға арналған жұмыспен қамтуға қатысты қосымша шаралардың іс жоспары талқылануда. Сондай-ақ 2015-19 жылдары үдемелі индустриалды-инновациялық даму бағдарламасын жүйелі түрде жүзеге асыру мәселесі қаралады.